Осы жерде әдемі кеп тоқтап тұрсың, ары қарай өрерсің. Мынау роман дегеннен шығып тұр қазақтың осы итке қатысты дейікші енді. Таз бен неге қатысты? Ең бір шедевр екен еңбектің бірі бұл көксүйрек пен көксүйрек қой, көксүйрек пен Tazım. аққасқаның айқасы бар. Аққасқа деген таз бар ғой кім? Ya, Еременнің Білесің ғой аққасқасы. аққасқасы. Көксүйрек екеуінің айқасы бар. Сосын кейін өзің білесің Мағауиннің тазының өлімі Ya, бар. tazının ölümü. Өзің бар. Осы екеуі енді ең итке қатысты шедевр деп есептеймін. Енді менің сұрағым келіп тұрған сондағы айқастар қаншалықты шын айтылған? Сосын кейін мынау тазының өлімінде қарасаң ана адамның кәдімгі иесі өлгеннен кейін соңында өлуі бар ғой. Бір жағынан енді бұл бұның астарлы түрде ана ертерек тоқыған дүние бір есімізде бір есімізде қалмай жатыр. Сонда әйтеуір менің білетінімде сол тазымен бірге елдің тымағы тозды дейді. Yeah. Тымағы тозды дейді. Сықпыты кетті дейді елдің. Бұл мүмкін жаңағы зиялының кетуімен, елдің асырап отқан адамының кетуімен де аңдатып отқан дүние болуы мүмкін. Сосын кейін менің сұрағым келіп отқан енді қалай болғанда ол тазының әбден психологиясын өмірін зерттеп жазған болу керек. Сонда шындығында соншалық деңгейде иесіне бауыр басқан тазы иесімен бірге өле ме? Осындай деңгейде бұның несі бар ма жоқ па асыра сілтеу ма? Бар. Осыған әбіштен шықты ғой жаңағы. Екі жылдың алдында куә болдық. Ол енді жүректі ауыртатын әңгіме. Қазір жаңағы аққасқа мен көксүйректің айқасына келейік. Аққасқа мен көксүйректің айқасы шындығында болған. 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 Бұған дейін, ол айқасқа дейін қазақ даласында. Мынау Арқадан Көкшеден. Осы Арқадан Астана болсын, мына Көкше болсын, тасқа аударып жіберген бір оқиға бар. Лақан серінің басар аласы. Ақан серде де таз болған ба? Ақан серінің басар ала дейтін тазы болған. Басар ала. Ала тазы болған, бірақ басар деген ат қойған. Басар ала деп. Оны жұрттар басар ала деп шатасып жүр жоқ адамға қазақ ешқашан итке адам. Онда бір осы басы қара деп жүрген ән сол емес пе екен? Біз осы лағып айтып жүрген жоқпыз ба екен соны? Басы қара деген бір ән айтып жүрміз. Оған да келеміз қазір. Содан бұл Ақан серінің басар аласы алты қасқырмен айқасып енді тұшағы үрімі тағы бар ғой енді елі бар жұрты бар деген секілді сонда ел аузында қалған аңыз ғой сондағы Ақан серінің басар аласы арқадан арлан қасқырды үйірімен аударып жіберген дейді содан кейінгі кездесіп тұрған нәрсе Еременнің аққасқасы ғой жаңағы кімнің жазып отырғаны әуесіптің жазып отырғаны Еремен мынау тұр тиіп тұр міне иә қаладан Еременнің аққасқасы мен айқасына жаңағы көксүйрекпен кездесіп тұр ғой сондағы көксүйрек бұл енді қолда ұсталған енді табиғаты белгілі яғни ол адамнан да аңнан да иттен де қорықпайтын бірақ мынау аққасқаның психологиясы бұл жерде енді көксүйрек деп не деп сипаттағанмен өркениеттің қақтығысын екі бірдей мына көшпелік пен отырықшылықтың отырықшылықтың қақтығысын одан бөлек мынау басқыншы елмен отар елдің қақтығысын барлығын психологиясын меңгеріп сыйғызып тұр және мен таңғалатыным бұл кісі дәл осы шығарманы жазар кезде не жанында үнемі өмір бақи қасқыр алған адам кеңесші болып отырған әрбіріне дейін не болмаса ол кісі өзі кәдімгідей соңына ит ертіп иә тағымын қысып атқа мініп көрген адам қасқыр аулап көрген адам көрмеген дейін десем семей мен өскеменнің кез келген жерінде қасқыр кездеседі былайынша айтып отырсаңыз қарап отырсаңыз ол әуезовтің туып өскен жері табиғаты жаңағы бөрісырғақтың жолағы десе болады күнделікті бөрінің жаңағы жортып жүретін жері ғой жортып ойнақ салып жүретін жері сондықтан ол кісі көрмеді дегенге енді өзім тағы да естимін кім біледі бірақ мысалға қабдеш ағамыз айтушы еді ғой жаңағы нені қозы күрең жазу үшін 8 жыл 9 жыл өмірін жылқышылардың атқосшылығын алмадым деп нақ сол танымды сол қозы күрең сипаттап беру үшін төрт тараптың қазақстанда білу керек қой сол соны 8 жыл 9 жыл өмірімді соған арнадым деп айтып отыратын мен өзім сол бір сұхбатынан көріп едім бәлкім сондай болды ма екен бірақ аққасқа мен көксүйректің айқасы ол нақ біздің күнделікті көріп жүрген тазылар мен қасқырдың айқасы
Дәл сол. Дәл сол. Енді дәл онда жекпе-жек алысқан, тек тұрып айқасқан тазыларды көзіміз көрген жоқ, бірақ жекпе-жек алып жүрген тазыларды көреміз. Сонда шыны керек, жан алып жан берісқан айқас анау. Бізге адам ретінде жаңа тазымызды баптадық, өсірдік, жеткіздік, дайындадық. Ары қарай енді соның қызығын көру ғана. Ана жерде екі ортадағы айқасқа көмектесу тек қарудың күшімен ғана болады. Не қолыңда бір ұзын кемінде жаңағы ақинаққа жете қабыл қанжарың болу керек. Болмаса оқтаулы болып кезеніп тұрған мылтығың болу керек те. Бір әлсіз кеткен, мүлт кеткен жер болса, қасқыр тазыны қарпып алып бүкте басына салады. Не болмаса керісінше қасқырдың бір жалт беріп жанына елең ете қалғанын аңдып тұрған тазы құлақ шекеден бас салады. Бұл күнделікті көріп жүрген процесс. Яғни әуезов оны бекер жазбаған. Енді қараңыз, мысалға жаңағы бұл Ахан Сер таз ұстаған ба деген әңгімеден, Ахан Серден бергі мына Нәзір Төреқұлов бар ғой, елші болған. Арабияда көп жылдар. Көп жылдар кеңес үкіметінде кәдімгідей мұнай тарттырған. Білем. Сол Нәзір Төреқұловтың Алақаз дейтін тасы болған. Алақаз. Иә. Оны кәдімгі сол төңіректің халқы аңыз қып айтады. Әлі күнге дейін мына баяғы Қаратаудың Алақаздың тұқымы деп ұстап жүрген жігіттер бар. Ахан Сердің жаңағысын қандай деректің негізінде айтып отырсыз? Қайсы? Жаңағы Басаралы. Басаралы. Енді былай ғой. Арқаның қасқырын түріп тастайтындай ол не деген алапат таз болған? Ол алапат таз болмаған. Бұл қайыңғаптал болған. Қайыңғаптал болған. Ал. Сипатына келсек қайыңғаптал болған. Ал. Енді дерекке қатысты келейік. Біздің сыр бойында не көп? Ашу көп. Жырау көп. Яғни қазақтың танымының негізгі қайнар бұлағы десек болады сыр өңірі. Неге? Өйткен себебі арқадағы қазақ қыстың күні қыстауға қайда барды? Сыр бойына. Сырға кетті ғой. Сырға бер. Қыста де, қыста. Енді қыстауына деп отырмын ғой. Қыстау үшін? Иә, иә, иә. Сырға барды. Сыр бойында жүрген оны. Алтайдағы керей қайда барды? Иә? Сырға барды ғой. Сол шәкәрім айтады ғой, сыр бойында жүрген оны. Енді қараңыз, керей қайда барасың, сырдың бойын көбелеп деп бұқар айтады ма? Иә, айтады. Егер ондай болмаса. Яғни бұл нені көрсетеді? Ауылы аралас, қой құралас жатқан халықтың танымының ортақ біріккен жері. Ел сыр бойының халқы анау өздің мекенін тастап бергі арқаға көшпеген анық қой енді. Отыр ғой ол жерде. Отыр ғой сол жерде жергілікті орнықты. Енді бұны неге айтып отырмын? Мен мәселен өзім сыр бойының қазағымын, бірақ мен жердің түбіндегі Алтайдың қазағының тілін еркін түсіне аламын. Неге? Өткен ол сөз маған таңсық емес. Жатық өте. Жаныма жақын. Енді тура сөйтіп отырып, мынау жердің түбіндегі батыс Маңғыстауда Үстірттің қазағының да тілін еркін жаңағыдай бөтенсімей қабылдай аламын. Неге? Өткен себебі бір бөлігім солай сөйлеп отыр ғой. Мен өзім үнемі айтамын, мен арқамды тауға төсеп, оң жағымды жаңағы неге? Құмға, шөлге қарап, сол жағымды орманға қарап өскен халықтың адамы деймін. Неге? Өткен себебі қараңыз, біздің менің туып өскен жерім Шиелі ауданы, Жемшидек дейтін совхоз болған бұрын, қазіргі Алмалы дейтін ауыл ғой енді. Сол ауылдың біздің арқамызда 18 километр Қаратаудың соңғы сілемі Қосүйеңкіге тіреп өскен баламыз. Қосүйеңкінің басында бала күнімізде кәдімгідей төбесіне шыққан кезде бұл аяғымыздың астынан өтетін. Қазір сүйткен тауды Қытайлар тесіп-тесіп уран тасын алып тып-тип бұл төбе қылып тастады. Енді қараңыз. Одан бөлек мынау сол жағымыз деп айтып отырғаным, өзенді дарияны арғы бетіне өткен кезде Қарғалы, Қарғалыдан ары қарай жаңа Қызылғайың дейтін жер кетеді. Анау неге дейін Қызылғұмға дейін, Жиделібайсынға дейін, Алпамыс байсылардың туып өскен жері бар емес пе? Сол жерде Жиделібайсынға дейінгі екі аралықта кімнің? Аққайың, Қызылғайың, Сырлығайың деп айтып отырған Шашубайдың Қызылғайыңы сол сыр бойында. Қызылғайың дейтін орман. Соның арасында біз қарақұйрық қуып өскен. Енді оң жағымыз, яғни аралға қарай мына артымыз бетпақ шөл ғой жатқан. Соның барлығын табиғатын көріп, сондықтан маған таудың, орманның, не болмаса жазықтың табиғаты барлығы бірдей. Неге? Өткен себебі соны бала күнімізде көріп өстік. Ал Ақандықын қайда? Енді жаңағы Ақан Серін айтып отырсың. Ақан Серінің Басаралысына қатысты дерек. Айбек Тәңірбергенов дейтін жырау ағамыз бар.
соксының өте бір сирек орындалып жүрген термесі бар. Сонда осы аханның жаңа басаралысын жеке сүйетті дейді. Солай ма? Ол айналып келгенде, ол кісі өзі сазгер. Мына Роза Әлғожа дейтін әпкеміз. Енші. Жүрек анты дейтін әнін айтып жүр. Мен сен деп едім дейтін деп келетін, сол әнді айтып. Ал негізі өзі Бекзақ Тайырберген дейтін. Жырауды естуіңіз бар ғой? Естуім бар. Аралдың табанынан су кеткен мен халқымның жүрегінен жүр кетпеген. Сондай өлең жолдарының авторы сол сөзді қазір аралдың маңдайшасына іліп қойған ғой. Соның туған інісі жаңа Айбек деген. Жақсан дейтін жыраудың тікелей ұлы. Жақсан жырау енді ар жағында үлкен кәрі жыраулардың мектебін көрген, соларды ізденген. Аралдың жыр термесінің, мақамының, сазының ғай атанған, яғни инспектор атанған адам ғой. Жақсан дейтін кісі. Соксының баласы Айбектің аузынан естіген дерек бұл. Егер дерек қайда дейтін болсаңыз, ақан сенің. Енді бұл әңгіменің барлығы неден шығып жатыр? Бір ғана, бір болмашы, бір елеусіз, бір шашақ құлақ, не жарғақ құлақ қазақтың тазысының айналасында айтылып жатқан әңгіме ғой. Бірақ қызық нәрсе, біз кітап оқымаймыз ғой қазір. Қазір біз не оқимыз? Интернетті ақтарамыз. Мысалға, Қасым Дәукенов дейтін кемет ағамыз. Қасқыр танушы. Иә? Қасқыр танушы емес, ол аңшы. Аңшы ма? Мен ана Волк деген кітабын оқыдым, орысша. Орысшасы емес, оны сіз Абай бол Арлан дейтін қазақша түп нұсқасын оқып көрдіңіз. Мен оны орысшасын оқыдым. Ол сол Абай бол Арланның ішінде қасқырдың мінез құлқы, жүріс тұрысы, адамды аңдып бағуы, жаңағыдай аңды қағуы бәрі тұр ғой, бәрі. Енді қараңыз, жаңағы қан сүректі Қуандық Шаңғытбаевтың өлеңінде келетін қан сүректі. Қан сүрек көп адамға келеді. Бірақ оны біз оқыдық па? Не болмаса Есенғалидің құстар циклын. Бәріміз бір жүгіртіп, бір қыдырып оқып шыққан боламыз. Бірақ мағынасын түсініп жатырмыз ба? Құралайды көз қатқан мерген дегенді мен өзім қалай соны мергендікке балайды деп бұрын бала күнде ойланатын. Неге өйткен себебі біз киіктің қалың ортасын өстік. Киік деген біз мектеп оқып жүрген жылдары қыс деген қалың кезде мектептің ауласына кіріп кететін. Бір күнде 21 киік сойған күніміз болған. Қораға кіріп кетіп, айырмен түйреп алған. Алла. Айырмен түйреп алған, одан кейін әкеміз жаңа мектеп директоры болды. Бірақ қайда екенсің? Жоқ, Құдай сақтасын, ондай емес. Аң қалың ғой. Әкемізге жаңағы сыбағасына деп аңшылар әкеп беріп, әрқайсысы бір-бір киіктен тастап кеткен, сонда бір күнде 21 киік сойған кезіміз болған. Бір түнде. Жаңа жұрттың енді алып келіп тастаған нәрсе обалды қылмайсың ғой. Жұрттың бәрі алып келген. Сонда соны 200 литрлік бөшкеге басып қойып жейтінбіз. Сондай кезде біз көрдік те жаңағы. Енді Құралай деген нәрсе төлі ғой. Төлі. Ал енді терісін жарақаттамау үшін ғой. Ол Құралай жоқ, терісін жарақаттамау үшін дегенде көз қатты дегенде солай. Бекерсіз. Құралай деген әдетте атқа мініп шу деген адам жетіп алады. Жоқ, оны көзіне мен бұны кімнен оқыдым? Мен сізге айтайын, мұны қалқы мұқтының салты мұқты кіммен жағда бабалықпен Қасымхан Бегмановтың арасында сұхбатта. Мен де оқыдым. Енді қараңыз. Жаңа аңшы танымы дегеннен шығады ғой. Есенғалидің құстар циклін неге айтып отырмын? Мәселен, Есенғали ағамыз құсты анық білген. Құсты толық зерттеген адам. Енді сол кісінің сөзін жаңғыртайын деп отырмын. Және оған дерек айтайын деп отырмын ғылыми. Ал жарайды. Салға қасқалдақ не деген жа қарқара деген қарқара дегенде құс қой. Қасқалдақтан бір екі ақ қана тамшы шығады, қан шығады ғой. Енді қарқараңыз дәл қырғауыл. Тек қара болады. Бұл мына қарқаралда. Қарқара дегеніңіз қырғауыл. Былайша келгенде қырғауыл тектес. Енді бұны неге айтып отырмын? Есенғалидің құстар циклын сол қырғалайдан шығып отыр ғой. Киіктік төлді көзімізбен көрген адам ретінде айтып отырмыз. Киіктің Құралай жатаған келеді. Жүгіреді жата қалады. Әдетте тазын қосқан кезде топ киіктің ішінен бірінші барып не істейді? Ерінбеген тазы бар, Құралайын алады. Әрине. Енді қараңыз. Құралайды көзге ату үшін аса қатты мергендіктің қажеті жоқ. Шу дегенде ұшқыратын болса, тақап барып жаныңда кетіп баратады, бас жібересің. Мылтықпен болсын, садақпен болсын. Енді қараңыз. Құралай деген не? Әлемде калибри дейтін құс бар. Сен құсқа қатысты айтып отырсың ғой бұны. Қараңыз. Калибри дейтін құс бар. Калибр содан шыққан ба? Еуропаның ешқандай несінде
тілдік танымында түсіндірмесі жоқ. Құстым. Калибри деген атаудың. Калибри деген атаудың мына мылтықтың оғындағы белгі бар емес пе? Миллиметрлеп ең кішкентай көзге көрінбейтін белгін соғатын, сонда сол калибри дейтін құстың несінен алған калибр. Калибр мылтығы білеміз ғой. Енді қараңыз. Бұл адамзатқа ортақ ұғым ғой, иә. Ал калибриді калибриді. Өте бір енді бір қалай деп айтсам екен оны? Шыбыннан ара мен екі ортада құс шығар көп болса, кішкентайлар. Өте кішкентай. Өте кішкентай. Бұл әсірелеу. Кәдімгі литота синегдоха дейтін әдебиеттегі ұғым бар емес пе? Иә, иә. Тура сондағыдай кейіптеу. Әсірелеу, әсіре кейіптеу. Құралайды көзге тыққандай. Енді құралай дегеніңіз жаңа калибри деген құстың жалғыз ғана орнитологиялық түсіндірмесі бар. Бұл Данияның орнитологиялық сөздігінде калибри дейтін құс. Құстың түрікше төл атауы құралай дейді. Бұл сонда шағын құс өзі? Шағын, енді айтып отқан жоқ, ара мен шыбынның екі ортасындағы ғана бір қатты үлкен камерамен ғана үлкейтіп көрсетпес. Сосын мына алға да, артқа да, жанға да бұл еркін қозғалып ұшып тұрады, үнемі ұшып тұрып, гүлден күлте жинайтын құс қой бұл. Құс па бұл кәдімгі сонда? Бұл тропикалық орманда кездесетін құс. Соның көзіне атты деген сөз. Енді қараңыз. Сен шыбынмен шатастырып отырсың. Жоқ. Есенғали Раушан ағамыз не дейді? Сол құралайды сипаттайды. Сен шыбынмен құс шатастырып отырсың. Жоқ, бұл табиғаттың елінде Алла Тағаланың ерекшелігі ғой, жаратқан жаратқан. Ал жарайды. Сол Данияның орнитологиялық сөздігінде мен оны бір жақында осыдан бір 4-5 жылдың алдында ғана тауып алдым. Ана сөзді ойланатын Есенғалида да бар. Әй, сонда ол құралай осы қазақ түркі даласында да болған ба сонда? А сен түркі даласының Еуропада болмағанда кепілдік бере аласың ба? Жоқ, бере алмайсың ғой бірақ. Сіз енді сол ғой. Бағанағы айтып отқан зіңгіт, зіл, керік, кекіл неге айтып отырмыз? Әрине. Оның барлығын. Ол бұл кәдімгідей таным ғой. Бұл әлемдік таным, адамзатқа ортақ таным. Ал енді сол ортақ танымға әсер еткен тілің бар екен. Бұл мендік деген мақтаныш емес. Ол адамзаттық тіл ғой, өзі ортақ. Дұрыс айтасыз. Адамзаттық тіл, ортақ тіл. Өйткені адам атаның заманынан қалған, тармақталған, яғни адамзаттың ұғымы жеке-жеке бір-бірін түсінбейтін деңгейге жетпеген кезеңде пайда болған ұғым. Сол ұғым әлі бар ма тілдік танымында? Бар. Бар. Енді адам деген сөз түркіге де адам, Еуропаға да адам қой. Адам ата. Yeah. Олар Ева дейді, біз Хава дейміз, болды. Айырмашылығында сол ғана. Адам зат баласы деп айтқан, өзі адамнан тарады. Адам баласы деген адам ата ғой енді. Yeah. Ал енді осындай өркениеттік танымда жаңағы құралайды көзге атқан мерген деген сөз, бұл сондай көзге көрінбейтін құсты өзің көзіне тигізеді деген бұл бір теңеудің, әсірелеудің және әсіре кейіптеудің бір керемет үлгісі емес пе? Ал жаңағы еліктің лағын, жаңағы киіктің құралайын, иә? Еліктің несін, оны деген көзге ату деген шын айтам, ол атқа мініп жүйрік астында ә дегенде тізетіп ұшып жетіп баратын жаңа несімен атымен астында сетерілген артында кәдімгі күндіздің ат тізесіне төсеп берген тазы болатын. Сондықтан сенің логикаң ана біріншісін мақұлдап отыр ғой. Біріншісін мақұлдайды. Неге? Өйткені себебі біз киікті қуып көрдік, киікке ит қосып көрдік және. А маған мысалы ол жағда бабалықтың да сол дерегі керемет таң қалдырды. Енді қарасаңызшы, ол енді парсыға жаңағы теріс сатылғанда кішкентай болсын тесік болмас үшін ана көзден атып мына көзден өткізіп жібереді дейді. Жоқ, сондықтан жаңа енді бұда керемет, бұл терді жарақаттама мақсаты. Неліктен ол құралайды көзге атып тұр дейді? Себебі мына көзенді ойық қойын тесік, мынаны кірген оқ мына жағынан шығып кетеді, терді жарақаттамаудан туған ұғым дейді. Енді тері жарақаттамаудан туған болатын болса, құралайды көзге атып тұр содан шыққан дейді. Туған болатын болса қазақ ғажап дерек, қазақтың қақпаншылық деген танымын қайда қоясыз? Жоқ, бұл енді жаңағы бұрын жібек жол салды. Жоқ, жібек жолының кезінде енді ол кезде қазақтың қақпаншылық өнері деген қайнап жатқан уақыт қой. Мысалға керейдің ішінде абақ керей деген бар ма? Бар, бар. Бар, иә. Терін жарақаттамау үшін ұстаудың тәсілі жетеді. Абақ, қамақ тәсілдері бар. Ол қазір мынау еуропаның мына торс еткен ішіне кірген кезде аң жемтікті тартып қалған кезде артына жабық қалатын қамақ әрбір дүрсің түркінің құралы. Иә, иә. Ал абақ жаңағы айтып отырған түлкі деген өмірінде бір ақ рет ін сақалайды. Иә. Иә. Қаншығы ін сақтайды, арлан түз сақтайды. Түз сақтайды. Сол түз ін сақтап жүрген қаншықты аңызып індетіп жүріп тауып алады да, інін тауып алады да, тасқа қазады ғой. Тасқа қазғаннан кейін тырнағы кетіліп қалады. Кетіліп қалады. Сол жаңағы қазған іннің үстіне кірпіштен қалап кетеді, аузын жабады да өзінің қиыршықтасымен. Саңылау ғана, иненің жасы ондай ғана саңылау қалдырады, сөйтеді үстіне жас ет қойып кетеді.
Бүтті үстін қалап көтеді. Анау деген жаған талас, анау төбесін бәрі жауып тұстаған кезде, жабық кеңістіктен иіс деген үнге қарай ұрған кезде, ол ішіндегі інсақтап жатқан ашқұрсақ түлкі шыдамайды ол. Шыдамайды. Не істейді? Қазат, қазат, қазат та шығып алады. Шыққан кезде өзінің інін өзі көміп тастайды, тырнағы кетіледі, қайтадан кері қаза алмайды, жемтікті жейді. Төбесіне кірпішті көтересің абақты. А сонда ондай тәсілді қайда қоясың ал? Жоқ, ол анық қой. Енді қараңыз, бұл баяғыдан болған нәрсе. Енді мен түсінем жаңағыдай садақшылардың сайысында бір жаңа нелерді, енді бірақ садақшылардың сайысында қазақ құралайды көзі қыттың деген жүзіктің көзінен өткізген дейді. Жүзіктің көзінен өткізгенде де онда да мына жүзікті сақинаны бұладай мысалға іліп қойған сақинаның, қазір көрсетейінші, мынадай іліп қойған сақинаның. Өзің атып өткізейін деп тұрған жоқсың бізді? Жебе болса көреміз ғой. Мынаның біріншіден кертігі бар жоғын жібек, онда да жібек қой, жебеге орайтыны. Соны жебенің несіне мына жыртпай өту керек және осын көзінен дәл өту керек та. Енді ол жүзіктің көзінен өткендей деген сөз бекер айтылмас еді. Сондықтан мен жаңағы нәрсеге, мен ол кісілерді, ол ақсақалдарды құрметтей отыра, бірақ күнделікті аңшылық танымды көзбен көріп жүрген адам ретінде. Мысалға қарапайым алайық, мен ол нәрсеге қосылмайтын себебімді айтайын. Фариза Оңғарсынова апамыз. Иә? Иә. Керемет ғажап ақын ғой. Бәрімізге батасын берген осы кейінгі жастардың барлығын. Иә? Сол кісінің мысалға бағана қайын қыптыға қатысты бір әкімге айтатын сөзі бар. Бөрі көрсе бүрісер өңшең қайын қапталды айналаңа жиыпсың дейтін. Сондай өлеңі бар. Ал енді сол кісі солай сөз айтты екен деп оны біз дұрыс деп қабылдауымыз керек пе? Дұрыс емес әрине. Неге? Өткен себебі ол кісі аңшылық танымнан ада. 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 Таза өткен себебі біріншіден зат әйелі ғой енді оның. Солай емес пе? Солай. А ол енді қараңыз, ол бөрі көрсе бүрісер. Бүрісер өңшең қайын қапталды жиып апсың жұртыңа дейді. Қайын қаптал анығында ондай емес. Қайын қаптал ой емес. Қайын қаптал деген кездескен бөріні сол заматында бірден басталады, ойланбайды ол. Мен мынау ием айтақтап жатыр ау, әдетте тазылар болады, иесінің айтағымен қасқырға түседі, иесі жоқ кезде аттың бауырына тығылатын. Ол ондай емес қайын қаптал. Жеке дара жортып жүргенде де басып қалады қасқырды. А көрдіңіз бе? Осындай сөз айтты екенде біз сонда Фариза апамыздың сөзін дұрысқа шығаруымыз керек пе? Онда дұрысқа шығаратын болсақ Светқали ағамыздың, жаңа Сабыр адайдың, мына жақтағы Серік Ақсұңқар ағаларымыздың, оған дейінгі қаншама ақындардың, жаңа Қуандық Шаңғытбаевтың сөздерінің бәрін жоқ қылғанымыз ғой. Әрине, әрине. Сондықтан бір адамның сөзіне қатысты. Әрине, менікі де қате болуы мүмкін. Мен де керемет мысалға бүкіл қоғамдағы сөздің барлығын біліп тұрған білгіш емеспін. Әрине. Бірақ күнделікті көріп жүрген, танып жүрген, біліп жүрген тәжірибеміздің арқасында соған сүйеніп айтып отырмын да. Дұрыс. Дұрыс. Сондықтан мен жаңағыдай нәрсеге құралайды көз қатқан деген сөзді бұл жерде Есенғали ағаның сөзіне тоқтаймын. Құстар циклындағы нақты құралайға қатысты тоқтаймын. Өйткені құралайды сонда Есенғали жазып па солай деп? Жазып тұр. Солай жазбай тұр. Солай жазған. Жазып тұр. Ал енді оны және қуаттап тұр ғой. Данияның орнитологиялық сөздік, орнитологиялық деген құстарға қатысты арналған сөздік қой енді. Сол орнитологиялық түсіндірме сөздігінде түрк сөзіндегі түбір құралай деп тұр ғой. Ол енді А дегенде латын әрпіндегі амин деп тұр. Енді ақырғы сұрағым болсын. Мынау қалай болғанда да не нәрсе мәдениетке таған тірейді. Солай ғой. Жаңағы осының барлығын айтып келгенде қазақтың таным деген мен мәдениет. Мәдениеттен біз өзіміз бөліп алып тастай алмаймыз ғой. Осы жердегі қазақтың аңшылық мәдениетін қойғым келеді. Осымен сұхбатымызды тәмамдасақ деймін. Жалпы біз өзің білесің, іркіден ақпар беретін дүниенің бірі сол жыр. Аңыз, дастан аңыздар ғой. Сонда Сарыбай мен Қарабайдың әңгімесін білесің. Сарыбайдың Буаз маралды атқан екен қандай қабағат қателіктерге ұрынғандығын білесің өзің. Өзінің өмірі қиылып кетеді ғой келе жатып. Осы секілді мынау мен сұрағым келіп отқаны аңшылық деген не? Аңшылықтың мәдениеті не өзі? Аңшы деген кім? Оның қандай мәдениеті бар? Ол қандай тылсымдарды ескеру керек? Табиғаттың қандай заңдылықтарын ескеру керек? Осы біз қолымызға мылтық ұстаған адамның бәрін аңшы дейтін болдық қой енді қазір. Құс көтерген, ит жүгірткен адамның бәрін аңшы дейміз ғой. Бірақ аңшы дегеніміз төл, тінін білетін. Анау о бастағы жаратылыстың мәнін білетін адам ғой. Сондықтан мына бракенерлер мен аңшының арасындағы айырмашылық. Осыны таратып айтып берсем. Ұмытып барады екен, кейін бір сөз арасында қоса кетерміз. Жаңағы анау Мағауиннің тазының өліміндегі. Иә. Не тазы барма деді. Барма дедіңіз ғой. Қалиолла Жазғыбеков дейтін керемет құсбегі, сұмдық аңшы, сұрапыл атбегі адам өтті.
дүниеден. Қалибек. Қалиолла Жазғыбеков дедім. Көрдің көзің сен оны? Көрдім, дәмдес болдым, табақтас, дастархандас болдым, сұхбаттас болдым деген секілді. Осыдан көп нәрсе алып қала алмадым, әрине өкінішке орай. Бірақ ел арасындағы әңгімесін осы күн жиіп жүрмін. Сол кісінің сұргек дейтін тасы болған. Ол кісінің ілгеріден баяғыда сұргек деген тасы болған. Сонда мына ағадырда вахталық тәсілмен жылқы бағады екен де. 15 күн бір адам, 15 күн бір басқа адам деген секілді. Сонда кеңес үкіметінің уақытысы, малдың бәрі үкіметтікі, жаңағы қалекеңнің вахтасында сұргек 10 шақырымнан елдің айтатын әңгімесі ғой. Малдың сыртынан айналып жүреді екен. Қорып жүр ғой. Қорып жүр. Сонда қасқыр алмайды. Бір құлын алдырмайды екен. Келесі уақытта 15, 17, 20 құлынға деген қырып тастайды екен. Содан енді күдікті болады. Бұғалай деп. Бұғалай деп. Сөйтсе олар айтады, онда сұргек бар ғой деп. Сон не ол сұргек деген деп. Сонда бір орыс келген ғой. Содан жаңағы көріп, көзімен көріп, кейін сол туралы жазып кеткен. Энциклопедияда бар дерек. Енді одан бөлек Әміржан дейтін ағамыздың ақ тұйғын дейтін тасы болған. Енді ақ тұйғын деп біз атап жүрміз ғой, негізі тұйғын ғой, ақ түсті. Сол жалғыз өзі жекпе-жек 17 ғасқа қаралған екен. Бұл 72-ші жылғы ма, 71-ші жылғы ма, ұмытпасам Қазақ Совет энциклопедиясына шыққан. Суретімен, несімен. Енді жаңа сол қалекеңнің кейінгі осы ұстаған тазысы болып, соңғы тазысы, оның да түсіргей кетті. Таудай тазы енді. Біздің ұстап жүргеніміз оның қасында арам сетік. Біздің қасқыр алады деп, қасқыр алып жүрген тазыларымыз жаңағы тазының қасында қойған кезде бір құлынды бие секілді. Анау бие мына құлын секілді ғой. Ойпырай, тұрпаты не деген биік. Тұрпаты биіктігі деген кісі бауырынан келеді мына. Белуардан келеді. Бір 80 сантиметрге жобалайтын шығар аспаса. Өзім көзіммен көрген таз, әлі тірі ол таз. Бірақ жаңағы өлімі дегенде ол Мұхтар Мағауин ол жерде тазының өліп қалғанын емес, анау соқталап шықса болғанын айтып отыр ғой. Шындығында әйтсе бес қараның тұқымы бар ғой. Бес қараның тұқымы бар. Мынау кіндікте де, көкпекте де, не жағында, Жаңғызтөбе жағында ұстап отқан, Ақсуат жағында ұстап отқан жігіттер жетеді. Бес қараның тұқымын. Бұл шығармада өлгенімен, бірақ өмірде ондай болмаған ғой. Енді қараңыз, ол неге айтып отырмын? Сол қалекең марқұм алдыңғы жылы қайтты. Сол қайтқан кезінде жаңағы тазының сұргектің азан-қазан енді неден Қостанайдан алып келе жатыр, не істеп жатыр. Содан тазының ана жердегі несін көрсең. Қандай жағдайда шаршап тұрған уақытында жаңағы тазшы талып міне түні бойы салт жүріспен келіп таңертең талып жатқан тазын үст басынан аттап өтсең деп әдетте қозғалмайды ғой. Ана тазының тектілігі, дегдарлығы сондай. Қалекеңнің жүрісінен жаңағы таз тұра алмаса да бүйтіп екі аяқты алдыңғы аяқты нық қойып отырып алатын ғой бүйтіп. Сосын ал тұра алатындай жағдай болса тұрады да бүйтіп құйрығымен қоран соғып тұрады. Еркелегендегі түрі мен дайынмын дегенді ғой. Сол таза қалекең кеткеннен кейін дұрыс болмай қалды. Олы бүркіт бар досымыз ғой. Бүркіт мысалға жүгіртіп жүр. Ол да керемет атбек, балаларың барлық атбегін. Бірақ ана қалекең өзін іздегендей болып жаңағы тазы қалекеңнің өзі кетті, артынша жаңағы тазының. Осы мына іргеде Арайыл деген жерде мен нағашымда көз тұсын жүгіртіп кетті, тастап кеткен. Сол жүгіртіп жүрген кезінде жаңағы тазын артқа кетіп қалды. Оған дейін тау тас кезіп, талай қасқыр алған, жаңа талай жерге аңға шыққан қалекеңнің өзімен жан серігі болған тазы ғой енді. Сол жалғыз тазы. Сол жалғыз тазымен бәрін алдырады және. Біз қыса қап таптаз етпейді, ана қоянға бөлек, қасқырға бөлек деген секілді де. Ол кісі де сол жалғыз таз. Сол жалғыз таз, сол мынау қалекең өзі кеткеннен кейін ана тазының олып, құса боп, мазаланып кәдімгідей. Адамды айналасын жақтырмай сөйтіп жатқанын көрдік. Одан кейін қайта-қайта жаңағы аяқ кетіп қалды. Әшейінде не істемейтін, екі тастың ортасына аяқ қысып қалып, артқы аяққа, алдыңғы аяққа сынып. Содан шорбап бітті да анау. Енді одан кейін ол не істейді? Қасқырмен мен түктер байқасам. Байқасамайды ғой, аяқ қой ең ма. Аяқ. Бірақ енді қуып жетіп жаңағыдай ала береді қасқырды. Бірақ көрмейсіз бе? Содан кейін енді қаншама операция болды, анау болды, мынау болды, тірі алып қаламыз деп ше жаңағы тазына. Операция жасаттық. Бірақ
anatasının bär bir közünde bir mung qaldı. Mung vardı. Mung vardı. Onu tas ustağan adam biledi. Ballar da biledi. Demek qabıldawı bar eken qo, iyesin. İyesin qabıldawı bar. Mına adette bürküt adamdı iyim dep tanımaydı. Serigim, dostum, joldasım dep qana biledi. Hmm. Sonuqtan ol öz işin alat. Bürküt. Aşqırsa, aşqırsa qıstaytın sebebi. Tazı iyi işin alat qo. Andı. Бұл иесіне деген толыққанды берілудің бір нышаны да. Ал жа, кейде өзім енді ұқсатам. Сол марқұм қалекеңнің мысалға тұяқ дейтін ақсақал өмірден өтті. Жанат Жанқаш бар ғой. Ақын. Ақын. Соның аталары, әкелері бұл деген. Қарқаралының тумасы. Ол кісі де керемет аңшы еді. Енді сол кісінің тазыларының қазір күйі қандай екен деп кейде ойланам. Енді әрине артында қалған бауырлары, жаңа әулеті несі өлтірмейді ғой енді ортасында. Бірақ ана өзі жүгірткендей бола ма екен, болмай ма екен деп ойланасың да. Өткен себебі Мұхтар Мағауиннің жаңа шығармасында тазының өлімінде нені айтып отыр ғой. Таз барып, моланың басына барып жатып алады ғой. Ана тезек жейді, құлаған сүйекті қажайды. Сонда ана елдің тамағы тосып кететіндей шынында да ғой. Тазың тіл қалмай қойсыншы. Мен бір жылы бір үш жыл қатарынан түлкі кездеспей тымағым жетіп кеткен. Енді өзімізде тымақ киеміз ғой. Қой құрсын мына тазаланып бір түлкіге шығайық деп мынау тай төбенің етегіне барып бір үш түлік алып содан тымағымызды жаңалап алған жағдай. Ол бір тазының жағдайы ғой енді. Әрине. Тұтас ауылды жаңағы тымақ асырайды ғой. Жағамен жеңмен қамтамасыз етіп отыр ғой. Асырағаннан бөлек. Оны артылған сатып отыр деген секілді. Енді жаңағы әңгіме арасында ұмытылып кеткен дүние ғой. Ал жаңағы аңшының танымына, мәдениетіне қатысты келетін болсақ, дұрыс айтасыз, қолына қазір мылтық ұстағанның барлығы өзін аңшы сезініп жүр. Мен де өзімді көп жағдайда алдымда жаңағыдай үлкен үлкен ақсақалдарды, ағаларды көргенде аңшымын деп айтуға кейде ұяламын. Менен кейінгі інілер мені аңшы деп қабылдағанмен, мен өзіме дейінгі ағаларымды, өзіме дейінгі мынау жыраулардың жырындағы сипатындағы танымдағы дүниені көріп отырып, мен өзімді аңшымын деп айтуға ұяламын. Неге? Қазақ ұя бұзбайтын еді. Ін қазбайтын еді. Сол емес пе? Бей мезгіл уақытта, бей уақытта аңға шықпайтын еді. Бей уақыт деп отырғанымыз төлдейтін уақыт, төлін өргізетін уақыт. Өргізіп болғаннан кейін толық жетілген кезде алсаң қара күзде. Ол заңдылық. Анау қысқа дейін қар түскенше, теке бұрқаққа дейін ал, ешкіні бөріні бөрі сырғаққа дейін ал, бөрі сырғаққа қаңтар. Әрі кеткен енді жеріне байланысты мысалға әр жерде мысалға оңтүстікке қаңтап отырмыз мына жақта ақпанға тіреді жарайды ал енді сол кезеңге дейін ал жеріне байланысты Қазақстанның сейсмикалық жағдайына байланысты экологиялық а басқаша жағдайда аңға тиіспе сосын жолмен жөнді білетіндер кетіп қалды әдетте екі аңшы келе жатып бірге тазысы болсын, бүркіті болсын, түлкі алса, түлкі алса. Бірде бір байлайды ғой. Жоқ, жандағы серігіне байлайды. Келесі жолы кездескен кезде тағы сонда жағдай қайталанса, тағы да серігіне байлайды. Бір жолы бердім, келесі жолы бермеймін деген жоқ. Жоралғысы бұл. Түлкі? Түлкі. Тек бір жолға ғана. Ал енді. 10 рет солай аңға шықшы, 10 күн қатарынан. Бірінші түлкі кездессін бе? Түлкі кездессін, қарсақ кездессін, қоян кездессін. Міндетті түрде жолдасыңа байлайсың. Міндетті түрде. Жолы ғой. 10 күн қатарынан шыққанда сол жалғыз түлкі ал, немесе жалғыз қоян ал, болмаса жалғыз қарсақ ал, бәрібір соның қанжығасына байлайсың. Енді жолға жарайтын нәрсе не? Жолы дейді ғой қазақтың. Күзен кездесіп қалып, иә? Күзен кездесіп қалып, сен сол күзенді жолдасыңа байланың. Келесі жолы немесе 6 айдан кейін түлкі кездесіп қалса сен оны аласың да өзің қанжығаңа байлайсың неге қазақ айтады түлкі жолға жарайды күзен жылға жарайды дейді иә күзенде батырың қасқырмен жолы бірдей ал енді жаңағыдай жағдайда күзеннің орнына қасқыр алдың қанжығасына байладың бір 5 айдан кейін болмаса бір 7 айдан кейін қасқырға шықтың тағы да қасқыр алдың оны сен өгізді жолдасыңа байламайсың оған сен өйткені бір рет байладың бір жылға жетеді ол сен одан кейін өзің қанжығаңа байлайсың осы мәдениетті қазір білмейді
Қазір барлығы мынау құрық басқан мекен құсатып, астына бассам дейді. Бермейіп жұртқа деген секілді. Ал бұрынғы қазақ десе, бөлісе отырып, өзінің қолындағы барын бере отырып, жұртпен араласты ғой. Асың барда ел таны беріп жүріп, атың барда жер таны желіп жүріп деді ме? Дейді ғой. Таспен ұрған аспен ұр деді ме қазақ? Дейді. А осы таным қайда қалды қазір? Қазір шыңғыртып, ана іннен боршықты қазып алып жатқан. Иә. Одан қалды бөлтіріктің апанға түсіп, көзін ашпаған бөлтірікті алып шығып, сауда қылып, сатып жатқандар. А солар енді аңшы ма? Мәселе мен түсінем, аңшыны түсінем. Қасқыр алатын тазысы бар адам қасқырды ұстайды қолында. Бүркіті бар адам қасқырды ұстайды қолында. Басқаша мақсатта қасқыр алатын тазың жоқ болса, қасқыр алып тұрған бүркітің жоқ болса, ауыздандырам дейтін, шырға тарттырам дейтін. Тірі тірі нәрсеге. Енді ол табиғи процесс қой ол. Әлбетте. Аңның тағдырын аңға шештіріп, құстың тағдырын құсқа шештірген қазақтың дегдар өнерін, осы бекзадалығын неге жоғалтып алдық? Өйткені біздің бойымызды материалдық жағдай, құлқынның құндылығы санамыз толық билеп алды. Әлбетте. Содан кейін ол нәрсе өнбейді, өспейді. Біздің мына осы күнгі көп аңшыларға айтар едім, беймезгіл уақытта аң ауламы. Жаңағыдай мезгілсіз уақытта жортпа. Сосын мылтыққа қатысты да. Мысалға біз үйде келдіңіз. Енді мылтық атудан мерген демеймін. Демей ақ қойын Құдай сақтасын. Бірақ көздеген алады. Жібермейді. Оны мен ана ермек қылып, жа тірдің мылтығымен әйеліңе де үйретіп қойдың ғой, а? Дағдыланып қалған нәрсе ғой, рөлде келе жатқан кезде кейде кездесіп қалса, мысалға, тірдің мылтығымен атып көрші деген секілді. Енді оны тура сол снегоходпен, жа қар кешетін шанамен әсіресе. Міне, қар кешетін шанамен қасқырдың үстіне мыжып өтіп жүрген жігіттер бар. Әй, көрдік. Мен түсінем. Адам қорқатын. Мен түсінем. Малыңа шапса, малыңа шауып жатқан жағдайда қаруың болмаса, басқа қалса, алып таста. Бірақ оны видеоға түсіріп, оны әлеуметтік желіге салып, жұрттың жүрегін ауыртып, өзіңе қарғыс тілеп, қажеттілігі бар ма соның? Дұрыс. Мықты болған малшылардың, жалпы мал ұстаған қазір осы күні көп қой, байшыкештер. Сонда олар айтатын бір сетерлеген тәуір ат ұстасын, сосын қолына қыран қондырсын, артына жүйрік тазы қарулы әлді таз етсін. Сонда біз бабамыздың бұрынғы дәстүрін бір ұшығын жалғап қаламыз. Ал әйтеуір бір белдеуде қазықта байлаулы тұрған бір назбедеу аттың болғаны жақсы ғой. Заман әлде қалай болады, Алмағайыптың қандай кезеңге тап келетінін біз білмейміз. Сондықтан әр босағада сондай дүние тұру керек те. Және ол ондай кезеңге жеткен қазақ бақытты қазақ. Неге? Өткені тазыны, бүркітті, жылқыны бір-бірден бір-бірден ұстап тұрудың өзі әжептеуір әлеуетті қажет етеді. Әлбетте. Ал жаңағыдай жағдайға жеткен адам ол бақытты адам. Неге? Өйткені себебі тұрмыстың, тіршіліктің, балашаға, қатын-қалаштың ызың шуылын жиып қойып, мә, мынау сенің жылдық ішіп жемің, жүріп тұрың мынау баспанаң менің шаруашылығымдағы күнделікті жұмыстан бөлек. Миымды тынықтыратын, көңілімді сергітетін дүнием мынау. Бұл азаматтың азаматының істейтін шаруасы деп айтатын еркек табылса, онда ол азамат. Аңшының танымы, аңшының мәдениеті деген осы. Ал енді құс біткенде қыра беріп, аң біткенде таптап өтіп, үстіне мініп алып тап беріп жатқанның барлығын ол аңшы емес, жаңағыдай браконьер деп қабылдау керек. Сондықтан жаңа аңшыға не болу керек дейтін болсаңыз, аңшы ең бірінші қазақ тілді болу керек. Итіне фас деп емес, айтақ деп бұйрық бере білу керек те. Сосын ол қазақ болу керек дегенде толық қанды қазақ деген ұғымды айтып отырмын. Ол жаңа өзіңіз айтып отырған 24 амал, 4 тоғам, 3 орам жылдың мезгілдері. Осының барлығын бойына сіңірген адам болу керек. Сонда ғана ол толық қанды аңшы және адам аңшылықтың мәдениетін сіңірген адам ретінде айтуға болады. Керемет. Жаңағы сөзің арасында қосып жүрерсің, неден тыс барақ деген қырға қатысты. Барақ деген өте кекшіл. Бұл екі алапардан түседі.
Алапарымыз немелети жаңа? Алапар көпөктөн түсүп тур го. Ийик көпөктөн түсүп тур. Жаңа турку алабынын кулагы менен куйругун кесүү деген кайдан чыкты? Төбөттөн. Мына түркмөн менен казак Маңгыстаушу мәңгилик миң жылдыктарга кыргызган халык го. Я? Энди түркмөн да малыш халык, көчмөндү халык, казак да малыш халык. Энди казактын төбөтүнүн бөрү басар, бөрү басып турган алып согун көрүп тур го. Эй бөрү басар төбөтүнөн берсеч дейди, ал көктөмдө келди дейди. Издеп жүрөт, эстейт. Көпөк менен көпөктөн түшкөн. Алапарды колунда ұстатып жүрөт. Күші күнде топ томпак жүндө өз кадын төбөттөн айнымайт. Өсө келе 6-7 айлыгында куйругу жана сербеги бөлүнө баштайт. Арткы тирсек сыйрак бар тазыныкын берет да, куйругунун ушуна куюмшак менен ненин ортосу бар го, оралатын орамдын ортосу. Сол аралык төбөттүн куйругу секилди жуан болот да, ошо тазынын куйругу секилди чаян куйруктан кайтарылат. Чаян куйрук. Ал төбөттүн куйругу мына дөңгөлөк, жарты дөңгөлөк болуп гана кайрылат. Чаян куйрук болуп бүтүп шир чыгат, оралып калмайт төбөттүн куйругу. Біз көрген төбеттер. Сосын құлағы әдетте төбеттің құлағы мынау жатып жатаған неге жарғақ тықыр келеді ғой. А оның түбінен жаңа алапардың құлағының түбінен қылшықты шашақ шығады. Тазынікі секілді. Сосын сол ұрлықты жасыру үшін құлағы мен құйрығын түркпендер кеседі. Түркпеннің алабай деп жүргені қазақтың алапары іске аспайтын. Алапардың әлсіз жері қасқырмен жекпе-жек айқасқанда мына бүйтіп аяқ не істейді ғой. Салып қалады ғой кейде. Сондай да аяқпен басып төспен қағып әдетте төбеттер сөйтеді. Төспен бүйтіп кеудемен соғып аяқты тартып қалған кезде белінен бел омыртқасы үзіліп кетеді. Алабайдың бел омыртқасы әлсіз болады. Мамет үстінен басып қалсаң да кілт ете қалады. Бұл соны білген енді Әбіш Кекілбаев бағана Қандыкек неге тілге тиек еттім. Сол Қандыкекте мына Шыңғыс Айтматов мынау найман ана деп неде ұрлап алған шығарма бар ғой плагиат мәңгүрт деп соның негізгі түбіміз қас сол Қандыкек қой сонда сол ұраның ішінде 50-60 алабайды суреттейді бәрін суреттейді сөйтеді соған жаңа өзім дәл сол нәрсені сынап көргем қасқырдың жаңа сойылған терісін ішін сыртын айналдырып буын бұрқыратып 50-60 алабай жатқан ұраға олар қараңғы жерде асырайды түркмендер алабайларын қараңғы жерде кәдімгі ұраға погреб сондайға асырайды қабаған болсын деп қараңғы көп адамға жарық көрсетпей соның ішінен тастап жіберген кезде дүркіреп қоша ма жоқ жүрегі жарылып өліп кетеді жүрегі жарылып өліп кетеді қасқырдың иісіне қасқырдың иісіне 4-5 алабай жабылып жүр жалғыз шибөріні әзер ала ма әзер алады қорқау деген аң бар әне біреу ғой қырқ-қырқ еткен қорқау шибөр тектес қой жоқ бұл гиена қорқау гиена шибөр деп шатастыруға болмайды шибөрі бөлек жоқ соны біліп отырмын екеуі екі шибөр шибөр дегеніңіз қазақ көбіне койотқа қатысты айтқан ба деп ойлаймын американың койотына неге шағал жаңағы шакал деп жүр ғой орыстың шакал деп жүр қазақша шағал ғой енді оңтүстікте шымкенттің тілдік танымында шағал деген сөз бар тасқа қатысты айтады шағыл деп атайды бізде шағыл бөлек ол шағал бөлек шағыл енді шағылысқан не ғой енді сары түстес ал енді шағыл көксұр да келеді сол жаңағы қорқау анау мынауға алдырмайды соны 4 алабай 5 алабай жабылып ала алмай жүрген видеолар жетеді өріп жүр енді барақ қызығы сол алапардан туады барақ жүндес келеді сосын қазіргі мынау кавказский овчарка деп жүр ғой жүндес бір қалып төбет секілді бұлар кекшіл болады мен неге иттің атын адамға қойды деп бай барақ сұлтан барақ батыр барақ бар ма бар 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 барақ сұлтанұлы бар ғой мысалы енді құнанбайдың досы сол барақ сол барақ жаңағы өзінің қатынына мен несін жарғызып тастамай ма екі тазыға төренің көкшолағы дейтін тұқым жол емес пе солай дейді жаңағы біреуін жалшысын біреуінің қатынына екеуін бірдей айтақтатып аттың үстінде қара жорға билеп келе жатқанында табақ тартып анау елдің қаңқу сөзі қоя ма аңға кеткен алтайда іші білінбеген ол кезде жоқ еді өзінен болған баланы бірақ жалшысынан деп жұрт қаңқу сөз ертіп жүргеннен кейін ішінде алтайлық баласымен қатынын жарғызады мына жақта жалшысына айтақтаған екі ит сонда екі тазысы бар біреуі қатын жаңағы қарынынан алып жұлып түседі екіншісі аттың үстіндегі адам кеңірдектен жұлып түсіпті дейді ғой сондағы барақ яғни барақ деген ұғым бұл кекшіл кіші күнде кеткен кегін өскенде қайтарады өскенде қайтарады ұмытпайды барақ деп сол батырларға не үшін қойған дейтін болсаңыз сол жаңағы
жауға кеткен кейгіне қатқан. Дұшпанына кеткен. Иә, дұшпанына кеткен кейгіне семіп алған сондай адам болсын деп керемет қойған шығар деп ойлаймын. Бұл өте құрмет көрермен қауым бір керемет әңгіме болды. Мына домбыраның бос салған шегіндей бір қоңырқай шынайы өте бір әдемі әңгіме болды. Енді ана батыс мына немістің керемет саяси ойшылы бар ғой. Мен де бұны әдейі қалжың қып айтып отырмын. Соның айтатын сөзі бар. Бисмарк деген саяси қайраткері немістің. Көбінде әскери барлаушы болған адам. Сен секілді аңшы. Соның айтатын сөзі бар ғой. Негізі өтірік екі жағдайда айтылады. Сайлауға деген соның аңшылықтан кейін деп. Сен енді өтірік айттың деп есептемеймін. Өтірік екі жағдайда айтылады. Сайлауға деген және аңшылықтан кейін деп айтады. Бірақ мен сенің әңгімеңді өтірік деп есептемеймін. Жай бір достық рәуіш, құрдастық әзіл деп қабылда. Сондықтан жақсы керемет әңгіме болды деп есептеймін. Біраз әрине қазақтың аңшылықпен астасып жатқан үлкен танымын біз бірер сағаттың ішінде сыйдырып айта алмаймыз ғой. Егер көкірегіңде сөз қалса, тағы да айтқар дүние қалса, біз бұны сиклді түрде тағы да жалғастырсақ деген. Жалғастырайық. Себебі тілегім де бар, назым да бар өзіңе. Цикл түрде жалғастырайық дегеннің бір керемет нәрсесі бар. Бұл қазақтың аңшылық танымы тек қана саятшылықпен бітпейді. Аңшылық танымының ішінде қақпаншылық. Қақпаншылық. Құсақ құрудың өнері. Жаңағы не деген бар? Балықшылық. Бір ғана қармақтың өзінің 400 атауы бар. Оны кейінгі тақырыпқа қояйық. Балықшылықты, құсшылықты. Қараңыз. 400 атауы, одан бөлек танымда, күй танымында енді балықшылық деген сұмдық сөйлеп тұр. Көкіл деген күй. Иә, атақты көкіл. Мысалы, қармақтың қалтқысын біледі қармақ салған адам. Аудың қалтқысын не дейді? Аудың қалтқысы сол көкіл. Қазанғаптың атақты көкіл. Иә, әрбір ойнап тұратын. Керемет. Осындай дүниелермен негізі... Өте ғажап. Осындай дүниемен жаңағы уақыттың тозаңына көмілген, ел жатысынан қаға берісті қалып жатқан осы дүниенің бәрін ол ашу керек. Ашайық. Оның барлығы бір біз өзіміздің аты емес. Әйтеуір естияр құлақ, өйткені Абайдың өзі анықтап берген несі бар ғой. Анықтамаса бойда қуат, ойда көз болмаған соң айтты. Бойында қуат, ойында көз бар адам бәрібір оны қарайды. Жалпы жұрт бізді көрмеді, қарамады деп налуға да келмейді. Бұл өзі менің түсінігімде құнары бар, қазақы қаны бар адамға ғана тиесілі әңгіме. Оны іздеушісі аз болады қашанда. Сондықтан ұрпаққа керек әңгіме ғой деп ойлаймын. Әрине. Құрметті көрермен қауым, осымен біздің әңгімеміз тәмам. Одеке келген қадамыңызға көп-көп рахмет. Алла разы болсын. Есендікте көріскенше аман болыңыздар.